Құрметті ағайындар, ассалаумағалейкум, қандайсыздар, амансыздар ма? Бүгін біздер қай жақта деп ойлайсыздар? Экскурсияға келдік. Иә, дұрыс таптыңыздар, біз Бурабайдамыз десең де. Сол баяғы дачадамыз. Келдік. Біздің арнамыздан ажырамаңыздар. Сол остановкадан енді түстік. Остановка Красаки. Красаки. Деревня Красаки ма сондай остановканың аты. Солай, в общем. Былайынан тіке жүреміз. Тіке жүрсек уже сол диуалына ұрыламыз ғой, жаңа дарбазасына. Осылай үзіп-үзіп түсіріп бір блок қылып шығарам. Сіздер бір видеомен көрсеңіздер, мен осылай түсіріп барамын. Анда тастап кеткендер де бар екен. Сол жас мамам келе жатыр, жастар уже кіріп жатыр, алдын ала бере. Әне ашық тұрған қорған. Жандостың машинасы тұр. Мен қорғаннан кірейін деп жатыр. Қорған айқара ашып қойыпты. Дача алайық деп жинап жатыр, ал шашу, шашу дейді Альфа деді. Мына құда баланың отырысына қара. Уже гүлдепті мынанда картошкалар. Аналарын бәрін апарып салдыршы мынаны. Полный гүлдеген ғой. Кім? Айдос! Мындай біздің балалар алып шығып қалды адам. Мыналардың бәрі кроваттың үстіне бар ғой, шайға. Шайғастыр бар. Шайғастыр. Аппарат іздене. Мынаны бар ғой. Бұл видеоблог. Бұл видеоблог. Міне, бәр жерге кәдімгі картошкалар осылай өседі екен. Кім мен сияқты білмеген болса, біле жүріңіздер. Картошканың шөптері осындай болады екен. В общем айтқанда, міне мынау картошка полный. Анау алма дарақтар уже кішкене кішкене алмалар шығыпты. Тектей болып. Әз көрсетемін әдемілеп. Мынау алма дарақ, алмалары әлі піспеген. Құдай қалап нәсіп болса, ағайын туыс бауырмен баршамыз піскеннен кейін келе жатармыз. Мынау клубника екен. Клубника жердің несінде ғана өседі екен ғой, міне клубника. Тектей болып шығады екен. Көрдіңіздер ма? Мынау малина или сондай сияқты бірдеңе, смородина бірдеңелер дейтін еді. Енді енді пісіп жатыр екен күнге қызарып. Шым солай. Ағайын туыстар тапчанда отыр көлеңкеде. Мен сіздер үшін видео түсіріп жүрмін. Лайк басыңыздар деп қоймасаң да жақсы. Мынау атамның еккен гүлдері екен, сол үшін мамама арнап. Құдай қаласа береміз дейді. Мынау да клубника екен. Клубникалар екен. Көрініп жатыр ма? Астында бәрі клубникалар екен. Не дейсіз, Қуаныш аға? Бірдеңе айтасыз ба? Қой, не айтайын? Зың Клубникалар зың ба пока? Бұларға су берсең болды екен, өзі біледі екен, ә? Бірыңғай тойды қойып. Ал туыстар, ағайындар, міне клубниканың дәмін көріп жатырық. Былайша болады екен, жақсы, әдемі. Піскен піскендерін қазір жинап, Дастарханға қоя береміз дейді. Тағы бір рет көрсетейін. Бірден келмей жатып іске көшіп кеттік. Мынаның арам шөптерін жұлып жатыр енді. Мына қатар да болып қалды. Мына қатарларды істеу керек әлі. Арасындағы арам шөптер екен ғой. Былайынан болады екен. Былай болып тұрады да мына. Былайша айтқанда. Сол қызу іске кірісіп кеттік. Мына жақта клубника теріп жатқандар бар. Сенікі неге аз? Сен премияңнан қиылады. Қыздар, әр жерге түсіңдер, әр жерге. Ләззат суарып жүр. Қалғандар қызу істе. Червячок па? Червячок. Ана қараңыздар мына қолыңызға. Жүні шығып кеткен екен кәдімгі. Тимеңдер оған, ей. Мында бірдеңе әйтеуір, смородина ма? Мына жақта да клубника екен. Кәне, не істеп жатырсыздар, тәте? Мына кісілер Чу. клубника жеп жатыр да. Айсезім деген қыз клубника жеп жатыр. Үстінің бәрін бүлдіріп. Қолыңызды көтеріп қойыңыз ал, Дана апа. Иә. Құрметті ағайындар, шайға отырып жатырмыз. Ағайындар, міне арам шөптердің көбісін жұлып тастадық. Енді суға былайша жол, ана кекпенмен жол салып жатыр. Мына жақта бітіп қалып жатыр. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Сол демекші, баршамыз обедке дейін бітіріп тастадық. Қазір. Ал, Альфа тәте, қараңыздар. Болып жатыр. Отырып қойыңыз. Иә. Бізде обед дайын болды. Бүгін бізде обедте палау. Плов болып жатыр екен, ағайындар. Көреміз. Бағасын береміз. Дәмін көрмесеңдер де көріп бағасын беріңіздер. Мынау самовар, самаурын дейді. Керемет. Самаурынмен шай ішейін деп жатырық. Құдай қаласа. Бұл қазір ана күйген кез жоқ. Жәнбек той біткенде, бисмилля. Самаурын қайнады. Плов. Ал, ас болсын, ас болсын. Ана жемеймін, шашы жейсің. Рамазан. Палаудан гәп жоқ. Рамазан. О, гәп жоқ. Ұлан, міне шашлигіміз де пісіп қалды. Иә, бұл пробный. Былайша тексеріп алып жатыр, қалай піседі екен, не қылады екен. Бүгінгі ұстамыз Қуаныш ағамыз. Шашликтің бәрін өзім мойныма аламын дейді ғой. Тәтті болмаса возврат денег. Гарантия десең. Гарантия дейді ғой. Екі мангалда. Шашликтен жеп жатырмыз. Болды, достар. Ағайын, туыс, бауырлар, автобустамыз, үйге қайтып бара жатырмыз.